Естеріңізге сала кетейік, біз Instagram және YouTube әлеуметтік желілерінде тікелей эфирде хабар таратып жатырмыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жалғастырамыз. Наурыз айынан бастап Қазақстанның электронды үкімет порталында жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер кезегіне тұру бойынша жаңа қызмет іске қосылды. Осының арқасында тұрғындар кезекке тұрып, оны онлайн режимде бақылай алады. Өтініш беру үшін енді әкімдікке жүгінудің қажеті жоқ. Порталда авторизациядан өткен соң жылжымайтын мүлік бөлімін тауып, жер қатынастары бөлімінен өтінім беруге болады. Бұған дейін жер кезегіне тұру үшін азаматтар әкімдікке баратын, кезек әкімдік порталында сақталатын. Қазір egov.kz порталы тұрғындардың өтінімдерін қабылдап жатыр. Егер тұрғын жер учаскесін алу үшін кезекке алғаш рет өтініш білдірсе, онда өзі жер алуды қалайтын аймақты белгілеп, кезекке қою бөлімін таңдауы керек. Қазір Шымкентте тұрғын үй мәселесі өте өзекті. Жер телімдері 120.800-ден астам жер тұрғын кезекте тұр. Қазір өзіңізге белгілі, мына Шымкент қаласы мегаполис болуына байланысты қазір бас жоспарды қайтадан түзету жұмыстары жүргізіліп жатыр қазір. Осы 23-те толық біткеннен кейін сол генпланда қарастырылған жеке тұрғын үй үшін берілген жерлерге 23-тен бастап коммуникация жүргізу басталады. Содан кейін барып, толық инфрақұрылыммен қамтылғаннан кейін барып, осы кезекпен жер телімдерін беру көзделуде. Соңғы рет Шымкентте 2008 жылы жер берілді. Достық мөлтек ауданынан 1000-нан астам жер телімі тұрғындарға үлестірілген болатын. Қазір 2004 жылдан бастап жер кезегінде тұрған азаматтардың саны 120 000-нан асып жығылады. Қазір қаланың ортасында ондай алаптар жоқ. Енді берілсе де қаланың шет жағынан беріледі. Ол мысалы Қазғұрт ауданына, Қазғұрт микрорайонына, Ашан Құсай деген елді мекендер бар. Сол жақтан қаланың осы жатқан аумақтарынан беріледі ғой. Атында үй болса, оған кезекке қойылмайды, автоматически өзі егов өзінің базасынан несін шығарады. Біз өткенде қазір осы 120 000 адамның барлық мәліметтерін бердік. Ол жерде үй барларды, ол еговта уже получен земельный участок деген статус беріліп қойған. Порталдағы кезек ретін map.gov.tr/skz сайтында ЦК арқылы авторизациядан өтіп тексере аласыз. Назар аударатын ақпарат, бос учаскелерді беру жөніндегі шешімді әкімдіктер қабылдайды. Мамандардың айтуынша, Шымшаһардың бас жоспары бекітілген соң жер телімін беру туралы шешім жүзеге аса бастайды. Бұл жұмыстар 2025 жылға дейін созылмақ. Гүлсанат Қалмырзақызы, Талғат Төлеубеков, Лола Розметова, жаңалықтар.